Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Әнуарбек Жәлел және сурдо аудармашы Самал Жантемір. Мемлекет басшысының жарлығымен Дархан Аманұлы Кәлетаев Қазақстан Республикасының Украинадағы төтенше және өкілетті елшісі қызметіне. Қазақстан Республикасының Иордан Хашимиттік корольдігіндегі төтенше және өкілетті елшісі Айдарбек Әнуарбекұлы Тұматов Қазақстан Республикасының Ирак Республикасындағы Палестина мемлекетіндегі төтенше және өкілетті елшісі қызметін қоса атқарушы қызметіне тағайындалды. Атыраудың полиция басқармасына алаяқтарға алданған салымшылар Хоум Автоинвест мекемесінің басшыларының бірін кепілдікке алып, пәтерде ұстап отырған туралы арыз түсті. Оқиға 21 ақпан күні тіркелген. Естеріңізге сала кетсек, соңғы күндері мұнайлы өңірде ломбардқа алданғандар дабыл қағуда. Коммерциялық қаржы мекемелері тұрғындардың автокөліктерімен пәтерлерін, тіпті бағалы бұйымдарын жоғары бағамен сатып беремін деп алдаған. Қазіргі таңда алаяқтықпен айналысты деген күдікпен Нурали Капитал және Гарант 24 ломбард жауапкершілігі шектеулі серіктестеріне қатысты тергеу амалдары басталды. Гарант 24-тің аймақтық директоры қамауға алынды. Сол бойда көрсетілген мекен-жайға жедел тергеу тобы жіберілді. 95-ші жылы туылған Хоум Авто Инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің орындаушы директорының айтуынша, ол пәтерге өз еркімен барып, салымшылармен әңгімелескен. Оның тарапына ешқандай зорлық-зомбылық көрсетілмеген. Қазіргі кезде бұл азамат қалалық полиция басқармасында жоғардағы жайт бойынша түсінік беруде. Осы орайда тұрғындардан расталмаған ақпаратты таратуға болмайтын қатерлеріңізге беремін. Тұрғындардан түскен әрбір арыз бойынша заңды шешімдер қабылданады. Алматыда екі күн бұрын жоғалып кеткен 14 жастағы оқушы Шерхан Күнту табылды. Жасөспірім аман есен отбасына жеткізілді, дейді Алматы қалалық полиция департаментінің баспасөз қызметі. Іс-түссіз жоғалған баланы іздестіруге тәртіп сақшыларынан бөлек жалпы 150 адам қатысты. Шерханның не себепті туыстарына хабар бермей үйден кетіп қалған қалалық ювеналды полиция қызметі анықтайды. Атырауда бұрынғы химия зауыты аймағынан өрт шықты. Кеше Қабдолов көшесінде орналасқан екі қабатты ғимарат жанып жатқан туралы төтенше жағдайлар қызметіне дабыл түскен болатын. Бұл ғимарат қаланың ортасында орналасқан. Сондай-ақ қасында Атырау мұнай өңдеу зауыты жұмыс істеп тұр. Оқиға орнына жедел жеткен өрт сөндірушілер зауыт қалдығы жиналған үйіндінің отқа оранғанын анықтады. Қазір апатты жағдай толықтай ауыздықталды. 4 минуттың ішінде жалпы жаңа жетіп атқан қызметкерлеріміздің жаңа куәгер болып атқаны іштегі ескі қалған цехтың ішінде жанып атқан шамамен бір 600-700 шаршы метр жанып атқан қалдық мусорлар жанған екен. Қазіргі таман өрт толықтай жаңа жойылды. Өрттің басында жасап атқан 3 автоцистерна 21 адам. Алматы облысында білім беру мекемелерін бейне бақылау камераларымен қамту көрсеткіші 87,7%-ке жетті. Бұл мемлекеттік және жекеменшік нысандарды қоса алғандағы көрсеткіш. Сондай-ақ мемлекет қарауындағы мектеп, балабақшалар мен колледждердің 99%-дан астамына камералар орнатылған. Өткен жылы бұл мақсатқа 616 миллион теңге бөлінді. Қазір облыс бойынша Көксу ауданында бейне бақылау құрылғысы орнатылмаған, бірақ балабақша қалды. Жақында оғанда қажетті қаржы бөлінді. Наурыз айының соңына таман 100%-дық межені еңсереміз, дейді Жетісу өңіріндегі білім саласының басшылары. Жекеменшік мектепке балабақша келетін болса, қазір енді 50%-ға жетіп отырмыз. Олармен де ол кісілерге айтылған аудандар, қалалар бұл мәселені, мен ойлаймын, осы жылдың аяғына дейін шешеді. Павлодарда жер қойнауын пайдаланушылар экологияға шамамен 3 миллиард теңгеден астам шығын келтірген. Спутниктік жүйенің көмегімен анықталып отыр. Экологтар жаңа құрылғыны қолдана отырып, пайдалы қазбалар картаграммасын жасап шығарды. Жер қойнауын пайдаланушылардың негізгі бөлігі кең таралған әктас, құрылыс тасы, құм, қаптама тастар, құм және қиыршық тас қоспасын, ас тұзы сынды пайдалы қазбаларды өндірумен айналысады. Экология департаменті жергілікті полиция қызметімен бірлесе отырып, пайдалы қазбаларды заңсыз алуға тосқауыл қоюдың жол картасын әзірлеп, мобильдік топ құрған. Анықталған заң бұзушылық деректері құзырлы органдарға жіберілді. Қазіргі уақытта пайдалы қазбаларды заңсыз алуға қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр.
Было установлено, что Ақсу қаласының ауылдық аймағында 23 мың текше метр көлемінде құм қиыршық тас қоспасын өз бетімен өндіру оқиғасы анықталды. Экологиялық залал сомасы 365 миллион теңгені құрады. Осындай заң бұзушылыққа Павлодар қаласындағы Достық шағын ауданының құрылысын жоспарлау кезінде де жол берілген. Кенжекөл ауылдық округіндегі карьерден заңсыз 236 мың текше метр құм алынғаны белгілі болды. Қоршаған ортаға 2,3 миллиард теңге шығын келтірілген. Еуропада коронавирустан екінші адам көз жұмды. Бұған дейін індет Францияда 80 жастағы қытайлық туристтің өмірін үзген болатын. Енді міне Италияда 78 жастағы ер адам қайтыс болды. Жалпы елде COVID-19 вирусын 20-ға жуық адам жұқтырған. Билік барынша қауіпсіздік шараларын нығайта түсті. Атап айтқанда Италияның солтүстігіндегі Лодзи провинциясындағы 10 қалада мектептер, балабақша, дүкен және өзге де қоғамдық орындар жабылды. Бізге барлық дүкендер жабылсын деген бұйрық келді. Оны орындауға міндеттіміз. Соңғы оқиғалар тұрғындар арасында дүрбелең туғызды. Енді не боларын көре жатармыз. Біздің өңірдегі қарт адамдардың бәрі алаңдаулы. Олардың қатарында мен де бармын. Жасым 76-да. Жалғыз тұрам. Ауырып қалсам не боларын білмеймін. Соңғы мәлімет бойынша COVID-19 құрбандарының саны 2400-ге жуықтайды. 76 мыңнан аса адам індетті жұқтырғандар қатарында. Айығып шыққандар саны 21 мыңға таяп қалды. Құрлықты Қытай мен Еуропадан бөлек вирустан көз жұму деректері Иранда, Жапония, Гонконг, Оңтүстік Корея, Тайвань және Филиппинде тіркеліп отыр. Ақшта коронавирусты 34 адам жұқтырды. Бұған дейін 26 науқас жайлы хабарланған еді. Олардың дені ауру ошағы Ухань мен Жапонияда карантинде тұрған Diamond Princess круиздік кемесінен эвакуацияланған америкалықтар. Тағы 11 науқастың бұған дейін шетелден оралғаны белгілі. Осылайша Қытайдың құрлықтық бөлігінен тыс жерде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 1500 адамға жуықтады. Қырғызстан Қытаймен шекараны тек індет жолы кесілгенде ғана ашады. Коронавирустың беті қайтпай тұрған шақта ол мүмкін емес екенін алға тартады. Үкіметтің мәлімдеуінше бұл ұлттық қауіпсіздік тұрғысынан қарағанда тиімді әрі ұтымды қадам. Мүмкін дер кезінде қабылданған шешімнің оң ықпалы болар. Қырғыз жерінде күні бүгінге дейін коронавирусқа шалдыққандар жоқ. Тілші әңгімелейді. Қырғызстанның Қытаймен шекарасында екі өткелі бар. Сондай ақ ел аумағында қос халқаралық әуежай жұмыс істейді. Құрлықтағы шекарасында аспан асты елінен жүк көліктеріне өтуге тыйым салынып, Қытаймен әуе қатынас уақытша тоқтатылды. Алайда Қырғызстан аумағына өзге елдер арқылы жетуге болады. Осы жолмен Қытайдың 363 азаматы елге кірген болатын. Көбісі жол салып жүрген бірлескен кәсіпорын қызметкерлері. Олардың денсаулығы тексеріліп, ауру белгілері анықталған жоқ. Қырғызстан үкімет өкілдері коронавирусқа қатысты жағдайды мұқият бақылауға алғанын мәлімдеді. Республика подтвержденных случаев коронавируса не зафиксировано. Бүгінде республикада коронавирусты жұқтыру тіркелген жоқ. Эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлем бойынша жағдай қиын екенін жариялаған болатын. Сондықтан Қырғызстанда жоғары дайындық шараларын қабылдадық. Қырғызстанның 876 азаматы Қытайдан еліне оралды. Басым көпшілігі жоғары оқу орындарының студенттері. Оларды арнайы рейс ұйымдастырған Қазақстан үкіметінің көмегімен елге жеткізді. Барлығы тексерумен карантиннен өтіп, індеттен аман-сау екені анықталды. Жапонияның Diamond Princess саяхат кемесінде болған Қырғызстан азаматы да сау болып шықты. Был выпущен пресс-релиз о том, что азаматымызбен бір каютада көрші болған кісіде коронавирус анықталғаны жарияланған еді. Отандасымызда осы ауруды жұқтырды деп тараған ақпарат расталған жоқ. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше елде коронавирусты анықтай алатын екі зертхана жұмысқа дайын. Сондай ақ тест жүйелері мен медициналық бетперделердің де жеткілікті мөлшері бар. Біраз елдер секілді Қырғызстан билігі оны шетелге сатуға уақытша тыйым салды. Қазіргі кезде мемлекеттік медициналық мекемелерде 500 000-нан аса бетперде мен респиратор сақталып отыр. Жұлдыз Атагелдиева, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Атырауда көп балалы және аз қамтылған 72 отбасы қоныс тойын тойлады. Береке ықшам ауданында орналасқан жаңа үй Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша салынған. Бұл несиелік пәтерлер баспана азаматтардың қалауы мен қаржылық қабілетіне қарай 1, 2 және 3 бөлмеден тұрады.
әр шаршы метрі 180 мың тенге шамасында. Оны мүмкіндігіне қарай бөліп төлеуге болады. Нұрлы жер бағдарламасының осындай қолайлы ережесін атыраулықтар кеңінен пайдалануда. Былтыр осындай 1500 пәтер өз иелерін тапты. Ширетке өзім 13-те тұрдым, 2013-те. Бұл енді Алла бұйыртып осы 2020-да осыға жетіп атыр қолымыз. Қиындықты біршама көрдік, балдармен қаңғып, анында мында айлап тұрған үйлерімізде болды. Жалдай ақшамыз жетпей, әр жерде жүрген жерлерімізде болды, оның бәрін айта берсек сөз көп. Атырау қаласы бойынша 21 мыңнан астам адам кезек тұрғын үй кезегіне тіркелген. Алдағы уақытта бір 4 үйде берілу жоспарланып отыр. Сол үйлерді құрылысы бітуіне байланысты біз кезектегі адамдарға мана комиссияның шешімін бөліп беретін боламыз. Бақытты отбасы бағдарламасы аясында биыл Маңғыстау облысында 300 сертификат беріледі. Яғни көп балалы және толық емес отбасылар мен мүгедек бала бағып отырған жандар баспаналы болады. Үй алуға қажетті алғашқы 10%-тік жарнаны жергілікті билік төлеп береді. Осы мақсатта қазынадан 300 миллион теңге бөлініп, аудан қалаларға үлестіріліп берілді. Мұнайлы ауданындағы Дәулет ауылында тұратын 6 баланың анасы Толқынай Байманованың қуанышында шек жоқ. 9 жыл бойы аядай ғана сарайды жалдап келген көппалалы отбасы жаңа үйге көшті. Бақытты отбасы бағдарламасына өтініш тастаған соң көп ұзамай жолдама беріліп, бір айдың ішінде 4 бөлмелі үйге қол жеткізген. Балдардың нәсібесіне шығар. Не, Аллаға сансыз шүкір. Дайын үй. Ысы суымыздай суы кіріп тұр, ванны туалет іште тұр, қос-қосынан бөлме тұр бәрі, өзіміз таңдап осы қалауымыз беден алдық. Енді қазір Аллаға шүкір, жыл сұрағы әр айдың 16-сіне дейін 46 мың төлеп отырмын. Көпке қуаныш сыйлаған бақытты отбасы бағдарламасын жүзеге асыруда былтыр Маңғыстау облысы үздіктер қатарынан көрінді. Аймақ бойынша 231 пәтер берілді. Оның ішінде 111 көпбалалы отбасы. 84 толық емес және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған 36 отбасы жаңа үйге кірген. Республика бойынша бөлінген қаражат болғаннан кейін қай облыс, қай өңір өзінің осы бағыттағы жұмысын жедел ұйымдастыра біледі. Осыған байланысты біздің әуелі 220 пәтердің облыс төңірегіндегі 7 әкімшілік территориялық аймақтыға бөліп, ол Ақтау қаласы, Жаңаөзен қаласы және 5 аудан осылардың арасында бөліп біз жұмыс жасағанбыз. Бақытты отбасы көпбалалы және әлеуметтік аз қамтылған жанұялардың баспаналы болуына мүмкіндік беретін ең тиімді бағдарлама. Небәрі 2% жылдық үстемақымен 20 жылға дейін үй несиесін рәсімдеуге болады. Алғашқы 10%-тік жарнаны жергілікті билік төлеп береді. Басты шарты үйге мұқтаж ретінде кезекте тұруы тиіс. Былтыр, мысалы, бірінші қолданыстағы немесе жаңа тұрғын үйлерді алған жағдайда ғана мемлекет тұрғын үй сертификатын беретін болып, сондай жоспар болды. Соған байланысты мемлекеттік бюджеттің есебінен ақша да бөлінді. Бірақ жасыратын жоқ, көп адамдар өзі екінші қолданыста болған үйлерге өзінің жаңағы таңдауын жасағаннан кейін ол қаражатты алдын ала төлемді беруге мүмкіндік болған жоқ. Енді осы мәселе биылғы жылда қайта қаралып, қазір алам деген адамның барлығына бастапқы жарнан төлеуге тұрғын үй сертификатын бөлетін болып, оған келісім алдық. Аймақта үй кезегінде 21 мыңдай адам бар екен. 10 мыңға жуығы бюджет қызметкерлері, 8 мыңдай әлеуметтік аз қамтылған отбасылар, 1712-сі көпбалалы отбасы. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласында самбо мектептерінің дәстүрлі карнавалдық шерулері басталды. Бұл маусымда шахар көшелеріне 7 миллиондай адам шығат деп күтілуде. Осы ретте кейбір көшелер жабылып, полицейлер бақылауды күшейтеді. Карнавалдық шеру 26 ақпанда аяқталуы тиіс. Осы күні қазылар алқасының дауыс беру нәтижесі белгілі болмақ. Сөйтіп, ең үздік самбо мектептер анықталады. Ең көп дауыс жинаған 6 мектеп атақты самбодромда, яғни Рио-де-Жанейродағы негізгі карнавалда өз өнерін көрсететін болады. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.